Жер қойнауын заңсыз пайдалану жайттарын анықтап, заңсыздыққа жол бермеу мақсатында Түркістан облысында рейд ұйымдастырылды. Облыстық полиция департаментінің бастығы Мұрат Қабденовтың тапсырмасымен өңірдегі 17 аудан аумағында жер қойнауларын заңсыз пайдалану фактілерін анықтау үшін тексеріс жүріп жатыр. Рейдтік іс-шараға полиция департаменті, жергілікті полиция қызметі басқармасының полицейлері, ұйымдасқан қылмысқа қарсы күрес басқармасының қызметкерлері мен табиғатты қорғау тобының инспекторлары жұмылдырылды. Ал бүгіннен бастап департамент бастығының нұсқауымен тағы да қосымша күш ретінде полиция қызметкерлерінен топ құрылып аудандарға жолданды. 2023 жылдың 6 ай көлемінде Отырар ауданы аумағында заңсыз жер қойнауын пайдалану деректері бойынша 11 жүк автокөліктері тоқтатылып тексерілді. Нәтижесінде 11 жүк автокөлігі Отырар ауданы аумағында орналасқан айып тұраққа қойылды. Қазіргі таңда Қазақстан Республикасы әкімшілік құқық бұзу туралы кодексінің 130-шы бабына сәйкес заңды шешім қабылдау үшін жинақталған құжаттар Түркістан облысы экология департаментіне жолданды. Құрметті жүргізушілер, тұрғындар, заңсыз жер қойнауын пайдаланбауға шақырамын. Департамент бастығының қадағалауымен құрылған топпен атқарылған шара барысында 6 ай ішінде 91 дерек анықталса, соңғы 22 тәулікте 27 факт тіркелді. Аталған жайттар бойынша тиісті құжаттар жинақталып шешім қабылдау үшін экология департаментіне жолданды. Сонымен қатар жер қойнауларын заңсыз пайдалану бойынша 4 қылмыстық іс тіркелген. Ал айыптұраққа 50-ден астам хова, 8 экскаватор, 5 жүк тиегіш көлік, 9 камаз орналастырылды. Түркістан облысы полиция департаменті бастығының нұсқауымен Арыс аудандық аумағында табиғатқа залал келтірушілерді анықтау мақсатында рейдтік іс-шаралар ұйымдастырылды. Нәтижесінде 15 жүк автокөлігі арнайы тұраққа жеткізіліп, әкімшілік шара көріліп, экология департаментіне заңды шара қолдану үшін жолданды. Қазіргі таңда рейдтік іс-шаралар жалғасуда. Бұл бағыттағы жұмыстар полицейлердің күн тәртібінен түспей, арнайы шаралар облыстың барлық аудандарында жалғасады. Аруна Пернебек, Бекзат Қанатұлы, Айға қоғамдық телеарнасы.